достар, Балапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр» бағдарламасы. Эфир жүргізушісі мен Жанкер Мабзалбек. Менмен бірге үйшіктер ойын ойнауға дайынсыңдар ма? Ендеше бастайық. Тікелей эфирдің нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8772. Жеңімпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Ойынымыздың шартын естеріне салайын. Үйшіктерді 24 жан жануар мекендеді. Әр жануардың терезесінде ұпай сандары мен өзге де белгілер жасырылған. Телефон жалған қатысушымен ойынды екеуміз бірге ойнаймыз. Алдымен қатысушы бастайды, ол өзіне ұнаған жан жануардың бірін таңдайды. Егер ұпай саны шықса, бірден ойыншының қоржынына түседі. Кезек маған ауысады. Осылайша ойын жалғаса береді. Егер жануарлардың бірін таңдағанда қызыл белгі шықса, ол ойыншы бір жолға таңдау еркінен айырылады. Тиісінше келесі ойыншы екі рет қатарынан өзінен аған терезені таңдайды. Көңілсіз смайлик шыққан қатысушы бірден жеңіліс табады. Сонда яқы себет толы алма шықса, ойыншы бірден оны пайылнеді. Достар, бізге хабарласыңдар. Студиямыздың байланыс нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8772. Достар, бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар. Сәлем, сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Мухсина. Мухсина, жасың нешеде? 7-де. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Хабарласып тұрсың? Ақтау. Жақсы. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Қанекей. Міне, Мухсина, ойын экранға берілді. Сен қай жануарды таңдайсың? Арстан. Жақсы, арстан ашылсын. Арстанның ішінде 4 ұпай бар екен. Енді менің таңдайтын кезегім. Мен аюды таңдайын. Аю ашылсын. Аюдың ішінде 3 ұпай жасырынған екен. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Піл. Мухсина? Піл. Жақсы, піл ашылсын. Пілдің ішінден қызыл белгі шықты. Демек, мен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдым. Сонымен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Қап, маған көңілсіз смайлик шықты. Ойынымызды осы жерден тоқтатамыз. Мухсина, сен жеңімпаз атандың. Бірақ ойынымызды соңына дейін көр. Сау бол. Кімге сәлем жолдайсың? Сау бол. Сау. Достар, үйшіктер ойынына хабарласқыларын келсе, тікелей эфирдің нөмірі 7977-71 және 7977-72. Бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Досым. Ойын ойнауға дайынсың ба? Достар, сендер хабарласқанша, ойын шартын тағы бір түсіндіріп өтейін. Үйшіктерді 24 жан жануар мекендеді. Сол жануарларды кезектесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса, қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Себет толы алмада 10 ұпай бар екенін ұмытпаңдар. Көңілсіз смайлик шыққан ойыншы жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Ойын шарты өте қызықты. Тікелей эфир нөмірі 7977-71 және
79777 Астана қаласының коды 8172. Достар, бізге хабарласыңдар. Сендердің қоңырауларыңды асыға күтеміз. Жеңпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Бізге хабарласқан көрермен бар секілді. Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Сәлем! Есімің кім? Исламбек. Исламбек, қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Жақсы. Жасың нешеде? Шымкент. Жақсы. Ойын шартын білесің ғой? 11-де. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Жақсы, ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Қане? Міне, Исламбек, ойын экранға берілді. Сен қай жануарды таңдайсың? Қане? Исламбек? Арстан. Жақсы, арстан ашылсын. Аң патшасы арстанның ішінде 5 сыпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Бұл жолы мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен 5 сыпай шықты. Екеуміздің апайларымыз теңесті. Сонымен сен қай жануарды таңдайсың? Балықты. Жақсы, балық ашылсын. Балықтың ішінен 1 сыпай шықты. Енді кезек менде. Мен жолбарысты таңдайын. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен себе толы алма бар екен. Алақай. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Түлкі. Жақсы, түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен 2 ұпай бар екен. Енді кезек менде. Мен керікті таңдайын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен қызыл белгі шықты. Демек, сен 2 рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Сонымен қай жануарды таңдайсың? Бүркітті. Жақсы, бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 2 ұпай шықты. Сенің тағы бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Қай жануарды таңдайсың? Қоян. Жақсы, қоян ашылсын. Қоянның ішінен 1 ұпай шықты. Сенде жалпы 11 ұпай. Енді кезек менде. Мен сиырды таңдайын. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен 5 ұпай шықты. Менде жалпы 20 ұпай болды. Сонымен қай жануарды таңдайсың? Тілді. Тағы да қайталап жіберші. Тілді. Жақсы, піл ашылсын. Пілдің ішінен 2 ұпай шықты. Сенде жалпы 13 ұпай. Енді кезек менде. Мен таспақаны таңдайын. Таспақа ашылсын. Таспақаның ішінен 4 алма жасырынған екен. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Мысықты. Исламбек. Жақсы. Мысық ашылсын. Мысықтың ішінен 3 ұпай шықты. Сенде жалпы 16 ұпай. Енді кезек менде. Мен зебраны таңдайын. Зебра ашылсын. Зебраның ішінен 2 ұпай жасырынған екен. Менде жалпы 26 ұпай болды. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Тауықты таңдаймын. Жақсы, тауық ашылсын. Тауықтың ішінен 5 ұпай шықты. Сенде жалпы 21 ұпай. Енді кезек менде. Мен аюды таңдайын. Қане, аю ашылсын. Аюдың ішінен тағы да қызыл белгі шықты. Демек, сен 2 рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Исламбек, бұл жолы сен қай жануарды таңдайсың? Атты. Жақсы, ат ашылсын. Аттың ішінен 4 ұпай шықты. Сенің тағы бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Қай жануарды таңдайсың? Қане, Исламбек? Итті. Жақсы, ит ашылсын. Иттің ішінен көңілсіз смайлик шықты.
Демек, ойнымызды осы жерден тоқтатамыз. Исламбек, көңіл кейін түспесін. Келесі жолы бізге хабарлас. Мүмкін жин база танарсың. Хабарласқаныңа рахмет, сау бол. Достар, ойнымызды жалғастырайық. Жануарлар әлеміне саяхат жасап, үйшік ойнына қатысқын келсе, 79-77-71 және 79-77-72 нөмірлеріне хабарлас. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Еркен Аз. Еркен Аз. Жасың нешеде? Еркен Аз. 8-де. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Тараз қаласы. Тараз қаласында ауа райы қалай? Жылы. Жақсы. Керемет. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Еркен Аз, сен қай жануарды таңдайсың? Қой. Жақсы, қой ашылсын. Қойдың ішінен 4 ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен зебраны таңдайын. Қане зебра ашылсын. Бұл ұяшықта 2 ұпай бар екен. Сонымен бұл жол сен қай жануарды таңдайсың? Тіл. Жақсы, піл ашылсын. Бұл терезеде 5 ұпай бар екен. Енді кезек менде. Мен сиырды таңдайын. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен 3 ұпай бар екен. Қане, сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Ит. Жақсы, ит ашылсын. Иттің ішінен 4 ұпай жасырынған екен. Жарайсың, сенде барлығы 13 ұпай. Енді кезек менде. Мен жолбарысты таңдайын. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен 5 ұпай шықты. Демек менде барлығы 10 алма болды. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Мысық. Жақсы, мысық ашылсын. Мысықтың ішінен себет толы алма бар екен. Тамаша. Құттықтаймын. Саған 10 ұпай қосылды. Енді кезек менде. Мен аюды таңдайын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен қызыл белгі шықты. Демек сен 2 рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Қане, Еркен Аз, сенің бүгін жолың болып тұрған секілді. Қай жануарды таңдайсың? Қоян. Жақсы, қоян ашылсын. Қоянның ішінен 2 ұпай жасырынған екен. Сонымен сенің тағы да бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Бұл жолы сен қай жануарды таңдайсың? Көбелек. Жақсы, көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен 3 ұпай бар екен. Енді кезек менде. Мен тасбақаны таңдайын. Тасбақа ашылсын. Тасбақаның ішінде 4 ұпай жасырынған екен. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Түлкі. Жақсы, түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен 1 ұпай жасырынған екен. Сенде жалпы 29 ұпай болды. Енді кезек менде. Мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінде 2 ұпай бар екен. Менде жалпы 16 алма болды. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Түйе. Жақсы, түйе ашылсын. Түйенің ішінде 4 ұпай жасырынған екен. Бұл жолы мен керікті таңдайын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен 1 ұпай жасырынған екен. Менде жалпы 17 ұпай болды. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Қане? Ешкі. Жақсы, ешкі ашылсын. Ешкінің ішінде 3 ұпай бар екен. Енді кезек менде. Мен тауықты таңдайын. Тауық ашылсын. Тауықтың ішінде 5 алма бар екен. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың?
А не? Қасқыр. Жақсы, қасқыр ашылсын. Қасқырдың ішінде бір ұпай бар екен. Енді кезек менде. Мен араны таңдайып, ара ашылсын. Араның ішінде 5 алма бар екен. Менде жалпы 27 ұпай болды. Еркеназ, сен менен 10 ұпайға алда келе жатырсың. Сонымен, кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Тағы да қайталап жіберші. Пингвин. Жақсы, пингвин ашылсын. Пингвиннің ішінен қызыл белгі шықты. Демек, мен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдым. Сонымен арыстанды таңдайын. Арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен екі ұпай жасырынған екен. Сонымен, мен тағы да бір таңдайтын мүмкіндігім бар. Балықты таңдайын. Балық ашылсын. Балықтың ішінде бір ұпай бар екен. Менде жалпы 30 ұпай болды. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Жылқы. Жақсы, жылқы ашылсын. Қап, саған көңілсіз смайлик шықты. Онымызды осы жерден тоқтатамыз. Дегенмен, Еркеназ, сен кімге сәлем жолдайсың? Еркеназ? Еркеназ? Саған сәлем жолдау мүмкіндігін берейін. Жақсы. Атанама әпкеме. Жақсы, ендеше Еркеназның атанасына, әпкесіне сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Достар, бізге хабарласыңдар. Студиямыздың байланыс нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8172. Бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Сәлем, сен келе эфирдесің. Алло. Есімің кім? Нұржауған. Сәлем. Сәлем. Нұржауған. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Аягөз қаласынан. Жақсы. Жасың нешеде? 12-де. Жақсы. Ойын шартын білесің бе? Иә, білемін. Ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Қане? Ойын экранға берілсін. Міне, Нұржауған, ойын экранға берілді. Сен қай жануарды таңдайсың? Мысық. Жақсы, мысық ашылсын. Мысықтың ішіне 4 ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен пілді таңдайын. Піл ашылсын. Пілдің ішінен 2 ұпай жасырынған екен. Сен менен 2 ұпайға алда келе жатырсың. Сен қай жануарды таңдайсың? Бүркіт. Нұржауған. Жақсы, бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 1 ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен жолбарысты таңдайын. Жолбарыс ашылсын. Бұл терезеде 4 алма жасырынған екен. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Күшік. Жақсы, күшік ашылсын. Күшіктің ішінен 5 ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен таспақаны таңдайын. Таспақа ашылсын. Бұл ұяшықта 10 себет толы алма бар екен. Нақтырақ 10 ұпай бар екен. Алақай, сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Балық. Жақсы, балық ашылсын. Қап, саған көңілсіз смайлик шықты. Ойнымызды осы жерден тоқтатамыз. Нұржауған, көңіл кейін түспесін. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Досым, үйшіктер ойын ойнауға асыға кеніңді білемін. Ендеше хабарлас. Бұл ойынды мен бірге ойнайсыңдар. Ойын шарты өте оңай. 24 жан жануарды кезектесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Көңілсіз смайлик шыққан ойыншы жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Ойын шарты өте қызықты. Қатысамын десең, 7977-71 және 7977-72 нөмірлеріне хабарлас.
Астана қаласының көді 8-702-2. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Алло. Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Әділхан. Жасың нешеде? 8-де. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана қаласына. Жақсы. Ойын шартын білесің ғой? Ойын шартын білесің ғой? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, Әділхан, ойын экранға берілді. Сен қай жануарды таңдайсың? Қане, қай жануарды таңдайсың? Арыстан. Жақсы, арыстан ашылсын. Бұл яшықта 5 алмаша сырынған екен. Енді кезек менде. Мен аюды таңдайын, аю ашылсын. Бұл терезеде 4 алма бар екен. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Қане, таңдай ой. Жақсы, бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 4 алма жасырынған екен. Бұл жолы мен зебраны таңдайын. Зебра ашылсын. Қап, маған көңілсіз смайлик шықты. Демек, мен жеңіп қалдым. Ал сен жеңімпаз атандың. Сені құттықтаймыз. Әділхан, сен кімге сәлем жолдайсың? Қоштаспай тұратып. Әділхан. Әділхан. Атаммен, әжеммен. Жақсы. Ендеше Әділханның атасы мен әжесіне сәлем жолдаймыз. Сау бол. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар екен. Сәлем. Сен келей эфирдесің. Есімің кім? Айша. Айша. Жасың нешеде? 7-де. Жақсы. Сен қай қаладан хабарласып тұрсың? Шардары. Шардары. Жақсы. Ойын шартын білесің бе? Айша. Жақсы. Көңіл күйің жақсы ма? Қане, Айша. Жақсы. Ендеше ойынымызды бастайық. Мен саған сәттілік тілеймін. Ойын экранға берілсін. Міне, Айша, ойын экранға берілді. Сен қай жануарды таңдайсың? Қане? Ара. Жақсы, ара ашылсын. Бұл яшықта 2 алма жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен арыстанды таңдайын. Арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен қызыл белгі шықты. Демек, сен 2 рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Қай жануарды таңдайсың? Қане? Көбелек. Жақсы, көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен 3 ұпай жасырынған екен. Енді кезек сенде, себебі сенің тағы бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Қай жануарды таңдайсың? Қане? Айша? Ешкі. Жақсы, ешкі ашылсын. Ешкінің ішінде 2 ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен зебраны таңдайын. Зебра ашылсын. Зебраның ішінен тағы да қызыл белгі шықты. Демек, сен 2 рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Менде әлі 0 ұпай. Айша, таңдай ғой. Жақсы, ит ашылсын. Қане? Иттің ішінен 5 ұпай жасырынған екен. Жарайсың. Қане, сенің тағы да бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Қай жануарды таңдайсың? Қане? Жолбарыс. Жақсы, жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен 1 ұпай жасырынған екен.
сенде жалпы он үш ұпай. Қане енді кезек менде. Мен сиырды таңдайын, сиыр ашылсын. Сиырдың ішінде екі ұпай жасырынған екен. Қане сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Тасбақа. Жақсы, тасбақа ашылсын. Қане, тасбақаның ішінде үш ұпай жасырынған екен. Сен менен алда келе жатырсың. Енді кезек менде. Мен алманы кешір. Мен балықты таңдайын. Балық ашылсын. Балықтың ішінде төрт ұпай жасырынған екен. Қане, енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Тауық. Жақсы, тауық ашылсын. Тауықтың ішінде бір ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен бүркітті таңдайын. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінде төрт ұпай жасырынған екен. Менде жалпы он алма. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Жақсы, түлкі ашылсын. Түлкінің ішінде бір ұпай жасырынған екен. Сенде жалпы 18 ұпай. Енді кезек менде. Мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Қап, маған көңілсіз смайлик шықты. Онымызды осы жерден тоқтатамыз. Айша, сен жеңімпаз атандың. Сені құттықтаймыз. Сау бол. Достар, біздің тікелей эфиріміздің нөмірін тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Сәлем, сен тікелей эфирдесің. Сәлем. Сәлем, есіміңгім? Айлен. Айлен, жасың нешеде? Жетіде. Жақсы, көңіл күйің қалай? Жақсы. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Қане, сен қай жануарды таңдайсың? Қоян. Жақсы, қоян ашылсын. Қоянның ішінде екі ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен керікті таңдайын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен қызыл белгі шықты. Демек, сен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Қай жануарды таңдайсың? Піл. Жақсы, піл ашылсын. Пілдің ішінде бес ұпай жасырынған екен. Келесі, сен қай жануарды таңдайсың? Түйе. Қане? Жақсы, түйе ашылсын. Түйенің ішінен де бес ұпай шықты. Жарайсың. Енді кезек менде. Мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Қане? Ұлудың ішінен бір ұпай шықты. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Айу. Қане? Жақсы, айу ашылсын. Айудың ішінде екі ұпай жасырынған екен. Енді кезек менде. Мен тасбақаны таңдайын. Қане? Қап, маған көңілсіз смайлик шықты. Онымызды осы жерден тоқтатамыз. Айлин, сен жеңімпаз атандың. Сені құттықтаймыз. Сау бол. Хабарласқаныңа рахмет. Достар, үшіктер ойынына қатысқан барлық көрермендерімізге рахмет айтамыз. Ал жеңімпаздарды құттықтаймын. Сендер Балапан арнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдыңдар. Достар, осымен кім тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталып қалыпты. Бізге хабарласуды ұмытпаңдар. Тікелей эфирде келесі кездескенше сау болыңдар.